Қайырлы кеш, құрметті қарағандылықтар және қала қонақтары. Кеншілер ордасы Қарағанды осымен 19-ші мәрте халықаралық әуенді сарыарқа фестивалін өткізіп отыр. Үш күн бойы жазиралы даламыз өнер мерекесінің сахнасына айналды. Олай болса, бойларыңызға қуат беріп, жүректеріңізге шуақ нұрын құйған халықаралық әуенді сарыарқа фестивалі бүгін жылдар көшін артқа тастап, халқының сүйіктісіне айналған, көрерменнің биік бағасын алған Тәттімбет атындағы академиялық халық аспаптар оркестрінің 30-шы маусымның ашылуымен жалғасын таппа. Өнер мерекесіне қош келдіңіздер! Добрый вечер, уважаемые карагандинцы и гости города! Мы приветствуем вас на 19-м международном фестивале «Музыкальная сарыарқа». Сегодня перед вами будет выступать академический оркестр имени Таттимбета концертного объединения имени Карибайжанова, а также наши гости из Турции, Узбекистана, Кыргызстана и России. Давайте дружно поаплодируем нашим гостям. Тәттімбет атындағы академиялық халық аспаптар оркестрінің бас дирижері және көркемдік жетекшісі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Дүйсен Үкібай. Я, ардақты ағайын, бүгінгі кешіміз әдемі де әсерлі өтетіні сөзсіз. Себебі еліміздің, әлемнің түкпір-түкпірінен келген өнерпаздар бүгін өз өнерлерін сіздерге шашу етіп шашқалып отыр. Алғаш тыңдайтындарыңыз түркештің күйі көңіл ашар. Орындайтын Тәттімбет атындағы академиялық халық аспаптар оркестрі. Тәттімбет атындағы академиялық халық аспаптар оркестрі, дирижері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Дүйсен Үкібай. Тәттімбеттің күйі саршайлау орындайтын оркестр. Thank you.
Алмазның күйі серпер. Дирижерлық мінбеге Ресейдің еңбек сіңірген әртісі, Башқұртстан Республикасының халық әртісі Рамил Гайзуллин шақырамын. Құрай аспабында жеке шығарма ол Орал тақырыбына импровизация орындайтын Рамил Гайзуллин. Қайырлы кез, құрметті Қарағанды халқы, Қазақстан халқы. Сізге Башқұртстан Республикасынан, Башқұртстанның халқынан, Қарағанды халқына бек көп сәлемдер алып келдім. Thank you.
Дирижер, заслуженный артист Российской Федерации, народный артист Республики Башкортостан Рамиль Гайзулин. Thank you.
Бөлінбейді қараша, қазақ қырғыз арасы, ортақ туу даласы, ортақ суы таласы, бір көздің ағыда, бір көздің қарасы, қазақ қырғыз қатаған, бәріміз бір атадан, мақтанышы, манасы деп, қырғыз ағайындарымыз жырламақшы, ортаға Қырғызстан Республикасының халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Роза Аманман шақырамыз. Олжабай мен Көшімжан эпосынан үзінді. Олжабай менен Көшімжан бір туған тәйежі жейін болады кен, бірін бірі жақтырып жүрішеді кен. Көшімжандың құдаке деген ағасы Байназар деген байға ұдалып қой. Ақыры бұл қағарды ұққандан кейін Көшімжан Олжабай менен қашпақ болады. Өкі жейлені деген жерде есал болтырышқан жерінен Құдаке қарматывалы Олжабайды өлтіріп тұнат екен. Бұл қаварды атайын Қыпчаққа қаварчы жіберіп айттырып, қаварчының Қыпчақ еліне келіп, бұл қаварды айтып тұрған жері. Мама, дергом, братан, шагай, он открывает мой.
Уважаемые зрители, и еще одно исполнение нашей гости из Кыргызстана. Алатау көркі болмас, ел болмаса. Слова Барбы Алакулова, музыка Розы Амановой. Исполняет автор, народная артистка Республики Кыргызстан Роза Аманова. Дирижер, заслуженный деятель Республики Казахстан Абдугалисен Шохамбаев.
Евгений Брусиловский, Бозайгыр Сүйітасынан финал. Ордайтын халкарал конкурстардан лауреаты Айгүл Аужанова. Атадан мұра орындайтын оркестр. Thank you.
еңбек сіңірген қайраткері Әбуғалисын Шоқанбаев. Дорогие друзья, еще один гость нашего фестиваля – солистка музыкальной группы тюркского мира Министерства культуры Турции. Она гастролировала в Кыргызстане, Азербайджане, Туркменистане и Сингапуре. Удостоена специального приза за вклад в казахскую культуру. Итак, встречайте на сцене Фирал Башел, Турция! Bye.
Грузия мемлекетінен келген қонағымыз Ириал Башев. Дәулеткерейдің күйі көроғла орындайтын оркестр.
Дорогие друзья, еще один гость нашего фестиваля, лауреат международных конкурсов Ходжаназар Джумаев, Узбекистан. Встречайте. Ходжаназар Джумаев, пошметерим золотым. Джакомо Пуччини, ария Каллафа из оперы «Турандот».
Капуа. О, соле мио. Азербайджанский композитор Андрей Бабаев. Концертная рапсодия. Исполняет оркестр.
Сәттімбет атындағы академиялық халық аспаптар оркестрі. Оркестрдің дирижері Өзбекстанның халық әртісі Фарух Садыков. Тұрмағанбет Өстілеуовтың термесі тәлім. Орындайтын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Елмұра Жаңабергенова. Сыйлауға ажарлары әсем, үндері сиқырлы. Бүгінгі кешіміздің қонақтары Қырғызстан Республикасының халық әртісі Роза Аманғана, Түркия мемлекетінен келген әншіміз Фириал Башелді және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Елмұра Жаңабергенованы, Қырғыздың ақыны Анатай Өмірхановтың сөзіне жазылған Роза Аманғаның әні «Мен сені сағынғым келет, әнімен шақырғым келет». Қарсы алыңыздар!
Классным гея Жизгиев, орындайтын оркестр, дирижера Казахстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Дүйсен Үкібаев. Тему русской народной песни «Валенки» в обработке Александра Широкова. Thank you.
көркемдік жетекшісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Дүйсен Үкібай. Және бүгінгі кешіміздің қонақтарына Қарағанды облысы мәдениет архивтер және құжаттама басқармасы атынан ықылас күді. Сахна төріне Қалибайжан атындағы концерттік бірлестіктің басшысы Ыдырысов Талғат Нүсіпұлы шақырылады. Кеш жарық, құрметті өнер сүйер қауым, енді бүгінгі 19-шы халықаралық әуенді сарыарқа фестивалінің 3-ші күні мәрестесіне жетті. Мен сіздердің аттарыңыздан осы отырған біріншіден Тәттімбет атындағы ұлттық аспаптар оркестрінің ұжымына рахмет айтқым келіп, сіздердің аттарыңыздан бір қол соғамын. Сонымен қатар, біздің бүгінгі келген қонақтарымыз осы кісілерге де бір үлкен сый-сияпатпен бір қол шапалақ болсын. Үшінші күн біздің әуенді сарыарқа фестивалінің үшінші күні бүгін жаңа айтып кеттім, мәрестесіне жетіп отыр. Ертеңде әлі алдымызда әлі екі күніміз бар. Сондықтан үлкен 5-ші күні фестивалінің 5-ші күні үлкен өзіміздің ағамызға арналады. Дүйсен Құрғай ұлы Қасиеновке мына ғимаратқа кіріп келе жатқанда көрген шығарсыздар, дәлелеп тұр үлкен өзінің оқысының портреттерініп тұр, соған бәріңізді сол 20 күнге шақырамын. Ал енді біздің қонақтарға бір сый-сияпатымыз бар, соны тапсыруға рұқсат етіңіздер. 19-шы халықаралық фестивальға қатысқан үшін сертификатпен Фарух Садыққа тапсыруға рұқсатыңыз ма сертификатты. Сонымен қатар біздің бұна алтын қобызымыз. Рамиль Гайзулин, Башқұртстан келген қонағымыз. Ириэль Башель. Алтын қобыз. Жумаев Ходжаназар. Біздің көршілес қонағымыз Қырғызстан халық әртісі Роза Аманова. Елмұра Жанабергенова. Бәрекелді қонақтарымызға сарыарқа алабын жазиралы кең даламызды ән мен әуезге бөлеп дүбірлі думан мерекесіне айналдырғандарымызға мың алғыс айтамыз. Әрине көмейінен ән төгілген, шанағынан күй өрілген өнерпаз үшін берілетін ең жоғары баға ол халықтың ыстық ықыласы.
Аплодисменты нашим талантливым гостям. Олай болса, бүгінгі әндуман кешіміз өз мәресіне жетті. Келген қадамдарыңызға күл бітсін. Келес кездескенше, сау болыңыздар. До новых встреч, дорогие друзья.